Мына тогуз элди мекенинде мунай барлаушуда эки апта бурун мына жумуш башталган. Эки апта деп айтпайын, одан да бурун башталган. Бар жерди казып, казыр балалар кулап, жырылып, сырылып жатырбыз. Бул эмне деген башсыздык? Бул акимчилик бар ма? Жогоркы не бар ма? Кай жака карап отур? Мен түшүнбөйм, кимге шагым айтарымызды билмейбиз. Бұл қала шетіндегі 9 тұрғын алабындағы мұнай барлаушылар көшесі. Мұнда біраз бұрын жол жөндеу жұмыстары басталғанда еді. Алайда құрылысшылар екі апталдың құралдарын жинап кетіп, қайта төбелерін көрсетпеген. Қопарылған көшенің әр жерінде бордюрлер мен брусчаткалар шашылып жатыр. Тұрғындар осы қалыптасқан жайтқа ренішті. Ал Нұр Отан партиясының атынан Еңбекші ауданының партиялық бақылау тобын басқарып, осындағы құрылыстарды аралап жүрген аудан әкімі жұмысшыларды ақтап алуға тырысты. Мердігер мекеме ынтымақ бесарыс деген жауапкершіліктен серіктесі жеңіп алған. Мен осы өткен сенбі күні ол жерде басында біз журналистермен бірге болдық. Ол кезде жұмыстар жүріп жатқан, бірақ мына қазір біраз қызметкерлеріміздің денсаулығына байланысты тоқтап қалды деп отыр. Біз ол мердігер мекемеге осы жұмыстарды кестеге сәйкес жүргізбей кешігіп жатқанына байланысты 500 мың теңгеге бірінші кезекте қазір айыппұл салды. Біз екі ескерту бердік мына заң талаптарына сәйкес, және мына үшіншіден қазір кестеден қалуына сәйкес айыппұл салды. Қазір бұл тұрғын алаптағы 11 ішкі көшеде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Партияның бақылаушы тобы олардың бір қатарымен жүріп өтіп, сапасын көзбен бақылап кетті. Ешқандай кемшілік таппады. Бірақ осындағы тұрғындарда жолдың сапасына айтарлары бар. Олардың да ескертулері ескерусіз қалмаса екен дей. Істеріне көңілім толып жатыр, бірақ та мен мына жерде істеп жатқан кезде балдарға айттым, мына баратам мына жерге тақалып тіркеліп қалып жатыр, мынаны қоймайық қойыңдар дегенем, жоқ бізде планда бар, мынаны қоюымыз керек деді. А мына жердегісін біз әрең алдырдық, мына көке бар, басқа бар, бәріміз жабып жүріп әрең алдырдық. Енді мынаны қараңыздар, ойып кетеміз, мына баратаңыз былай қарай ашылады деген еді, жоқ, сол бойы жоқ балдар. Аудан әкімі бастаған топ осындағы нөмірі 120-шы мектепте болған құрылыспен де танысып, кемшіліктерді анықтапты. Қаланың әкімі тапсырмасы сәйкес ауданның аумағында болғаннан кейін барлығының сапасын сол құрылыстың барысында бақылаңыздар. Сол кемшіліктің барлығын құрылыстың басында жөндеңіздер. Біткеннен кейін мына талапқа сәйкес ол 3 жыл, әрине барлық объектілерде өзінің кепілдік мерзімі бар, бірақ ол кепілдік мерзімнің арасында ол жөндеу жұмыстары көп болмау үшін біз осы құрылыстың барысында осы құрылыстың өзінің сапасын қарау керекпіз. Біз міне қазір Бауыржан Момышұлы атындағы 120-шы мектептің күрделі жөндеу жұмыстарының сапасына қарап тиісті ескертулерді айтып кеттік. Әрине ол жерде біраз жұмыстар істелген, кестеден қалушылық жоқ, бірақ мынау мердігердің өзінің есебінен біраз қосымша жұмыстарды атқаруды біз өтініш жасадық. Өйткені кәсіпкерлердің де мына әлеуметтік жауапкершілігі бар, сондықтан соның төңірегінде жаңағы жылу жүйелерінде кейбір ақау қалған жерлер болатын болса, соларды көмектесу жайында біз мына ауызша келісіп қазір келісімге келдік. 9 тұрғын алабындағы жөндеуден өтіп жатқан көшелердегі жұмыс 1 қыркүйекке дейін аяқталуы тиіс. Алайда тұрғындардың мұндай қарқынмен құрылыс уақытында бітпейтініне, біткен күннің өзінде сапасы төмен болады деген күдіктері басым. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Саят Асанханов, Нар Ньюс.